министр мырза, Азаттық радиосынан Марас Қайыртайұлы. Сұрақтар ретінде бір сұрақ қойылмай кетті. Осы сіздің министр болып тұрған кезіңіздегі екінші жарылыс қой. Осы оқиғадан кейін әлеуметтік желіде сізді отставкаға жіберу кетсін деген сияқты бір талаптар айтылып жатыр. Осы пікірге сіз не деп жауап бересіз? Менің қазір ең басты мақсатым ол сол апаттың салдарын жою тез арада. Енді сізді отставка мәселесі қызықтыратын болса, мен осы хабарды естігеннен кейін бірінші минутта өзім үшін шешім қабылдадым. Мен отставка беремін, отставканы сұраймын. Ал қалған жоғарғы басшылық шешеді. Демек осы мәселе шешілгеннен кейін сіз отставкаға кететініңіз анық. Мен сұраймын отставканы. Ал қалай болады? Жоғарғы басшылық біледі. Ол жерде президент қолдайсыз, иә? Жақсы.